Қайырлы кеш, қадірменді көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде Алматы облысының жаңалықтары. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, сурдодармада Дәурен Қадірбекұлы. Елде істермек елшіден Қазақстанның дипломатиялық қызметіне 30 жыл. 2 шілде отандық күнтізбеде дипломатиялық қызмет күні ретінде аталып өтеді. 1992 жылы 2 шілдеде тәуелсіз Қазақстанның сыртқы істер министрлігі құрылған еді. Бұған дейін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев дипломатиялық корпус өкілдерін 30 жылдықпен құттықтап, мерейтойдың жаңа Қазақстан құруға кіріскен сындарлы сәтпен тұспа-тұс келгенін айтқан еді. Президенттің айтуынша, еліміз 186 елмен қарым-қатынас орнатып, 50 халықаралық ұйымның болды. Туған жердің топырағы бұйырды. Маусымның соңғы күні Алматы әуежайынан күтіп алған Ұлы Отан соғысының сарбазының бірі Төрегелді Үркербаев болатын. Марқұмның сүйегі Жамбыл ауданы Мыңдаев ауылына жеткізілді. Толығырақ келесі сюжеттен көрейік. Торыққан көңіл тыншыды. 80 жыл күткен сарбаздың сүйегі жетті. Есілермен қоштасуға ағайын туыс Мыңбаевтағы ауылдастары жиналды. Мәдениет үйі алдына үлкен кіші жайғасып қаралы митинг өтті. Отан үшін опат болған ерді 1 минут үнсіздікпен еске алды. Майдангер мәйіті Ресейдің Воронеж маңынан табылған. Іздестірген атамның аманаты қоғамдық бірлестігі. Ұстанымдары өлді разы болмай, тірі байымайды. Мақсаттарына адал ұжым талай қазақстандық сарбаздың сүйегін елге жеткізді, ұрпақтарын тапты. Төрегелді Үркербаев мәйіті мен мұрасын жеткізу сондай ірістің бірі. Мынау тірі тарих. 80 жыл осы бір жапырақ қағаз Төрегелді атаның жан қалтасында жатты. Біз сіздерге тапсырамыз. Ұрпақтары құнды жәдігерді көздің қарашығындай сақтарсыздар. Жиыннан соң жиылғандар майдангермен қоштасты. Сүйегі салтанатты саппен ауыл шетіндегі зиратқа жеткізілді. Басында Құран оқылып, жер қойнына тапсырылды. 80 жылдан соң туған жерінен топырақ бұйырған сарбаздың рухы да жай тапқан болар. Жазира Исаева, Бахтияр Айталы, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Баспана мәселесі біртіндеп шешіліп келеді. Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылында 180 пәтерлі көпқабатты тұрғын үйлердің құрылысы жүріп жатыр. Кредиттік баспана 90 айында толығымен қолданысқа берілмек. Үй алам деп жүрген азаматтар бақытты отбасы 7-20-25 мемлекеттік бағдарламалар арқылы арманына қол жеткізбек. Бүгінгі күні 3 тұрғын үйдің құрылысы 65%-ға аяқталған дейді аудан әкімінің орынбасары. Айтуынша, пәтерлер жергілікті жерде үй кезегінде тұрғандарға берілмек. Қазір мына өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жерде 3 үйдің құрылысы жүргізілуде. Бұл Нұрай Ұзынағаш ауылындағы Нұрай ықшам аудан деп аталады. Осы үйлердің артында тағы да жалғасымен тағы да 5 үйдің құрылысы жүргізілетін болады. Қазір бұның ар жағында тағы да 2 үйдің құрылысы басталды бүгінгі күні. Мына котлован қазу жұмыстары. Оның ар жағында тағы да 3 үйдің бізде сметасы бар, бізде проектісі бар, мемлекеттік сараптамадан өткен. Енді осылай жалғастырып, осы Нұрай ықшамауданында көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысы салынатын болады. Сол үйлердің бәрін кезекті біз азайтуға жұмыс атқарамыз. Биыл 180 адам үймен, пәтермен қамтамасыз етілетін болады. Балалар жылына үлесін қосты. Талдықорғанда танымал хирург, медицина ғылымының докторы Тұрлан Арынның 3 балаға жаңа әдіспен тегін ота жасады. Жас хирургтер үшін бұл шеберлік сағат іспетті. Жұмыс барысын тікелей бақылауға мүмкіндік алды. Бұл Мұхтарұлының алғашқы қайырымдылық отасы емес. Ол жыл сайын облыстағы медициналық мекемелерге келуді дәстүрге айналдырған. Ота облыстық көпсалалы балалар ауруханасында өтті. Мұнда білікті дәрігер Нұрлан Арынов алдымен өкпенің эхинококкозы торсылдағына шалдыққан науқасқа ота жасады. Баланың жасы 7-де. 2 сағатқа созылған отада Мұхтарұлы өз ойлап тапқан жаңа әдісті қолданды. Нәтижесінде жеткіншек бір тәуліктен кейін аяққа тұрып, 7 күннен соң үйіне шығарылуы тиіс. Әкем айтқандай, әр азаматтың бір мақсаты халықтың ризашылығына жету. Шында сол мақсатын тілеп отырмыз. Разрез кесу керек. Сол қалай кесу керек? Етті бұзауы ма, болмайды. Өкпе қосына кіріп, етті кесіп кіруі. Көбісі білмейді, естіген жоқ та.
Осындай тәсілдер. Бұл айлғанда енді біздің жоспарымыз ол өкпеге операция жасаған соң ертең бала уже отделенде жүру керек. Қанымға тамақ ішіп жүру керек. Сол тәсілдің арқасы. Қыстауында кішкене-кішкене жөтелді, температурасы болды. Сосын бара кішкене қолтығым асты ауырып тұр деді. Сосын ары қарай кішкене жөтелді күшейіп, температурасы түспеген соң больницаға келдік. Дәл бүгін операция жасап жатыр, мықты маман кеп операция жасап жатыр деп естідік. Енді ол кісінің біліктілігіне сенеміз. Қайырымдылық акциясында Нұрлан Арын 7 мен 16 жас аралығындағы ауыр жағдайдағы 3 балаға ота жасады. Олар бауырдың кинококкозы, тоқ ішек анастомозына шалдыққан. Отаға балалар ауруханасының жас хирургтары қатысты. Шеберлік сабағы жергілікті дәрігерлердің кәсібилігін арттыруда маңызды. Әдістің жаңа түрі кесу әдісі. Мысалы, бұрын үлкен бір 10-15 сантиметрге үлкенірек кесу болатын болса, қазір бір азғана бір тесік арқылда жасаймыз деген деп айтуға да болады. Бұл кісі жыл сайын келген сайын бізге көптеген шәкірттер 25-30-нан келген хирургтарға әртүрлі дәрістер оқылып, және отаның бірнеше жаңа түрлері көрсетіледі. Бұл Нұрлан Арыновтың алғашқы қайырымдылық отасы емес. Ол жыл сайын облыстың медициналық мекемелерінде шеберлік сыныбын өткізіп тұрады. Мұхтарұлының медицина саласында жүргеніне 40 жылға жуықтаған. Осы уақытқа дейін маман 25 мыңнан астам ота жасаған. Оның ішінде 1,5 мыңнан астамы қайырымдылық операциясы. Атаңызға айналған дәрігер зерттеулерін қағазға да түсіреді. Ол 300 ғылыми мақала мен 7 монографияның авторы. Әмина Құдайберген, Ғабит Қабдырахман, Жетсу арнасы, Талдықорған. Ресей тағы да жылан аралына оқ жаудырды. Польша, Беларусь пен шекарадағы бөгеттің құрылысын аяқтады. Осы және өзге әлем жаңалықтары келесі топтамада. Ресей тағы да жылан аралына оқ жаудырды. Одесса облысының Белгород-Днестр ауданындағы тұрғын үй мен демалыс базасына зымыран тастады. Бас қолбасшы Валерий Залужныйдың айтуынша, жұма күні кешке Ресей фосфор бомбаларын қолдана отырып, аралға әуе шабуылдарын жасаған. Салдарынан қаза тапқандар саны 21-ге жетті. 39 адам жарақат алды. Польша, Беларусь пен шекарадағы бөгеттің құрылысын аяқтады. 6 ай бұрын басталған жұмыс құны 150 миллион евроны құрады. Тікенді сыммен қапталған қоршау биіктігі 5,5 метр, ал ұзындығы 186 шақырымға созылады. Құрылысты ұлықтау рәсіміне келген Польшаның ішкі істер министрі қабырғаны бізді Лукашенконың қараңғы диктатурасынан бөлетін тосқауыл деп атады. Лукашенко. Украинадағы соғыстың бірінші кезеңі Лукашенконың Беларусьпен поляк шекарасына шабуылы болды. Мұғалімі Путиннен шабыт алған Лукашенко Евроодақтың шығыс шекарасына тексеруге шешім қабылдады. Оның стратегиясы таяу шығыстан мигранттарды, негізінен мұсылмандарды әкелу болды. Содан кейін Беларусия шекарашылары бұл адамдарды Польша аумағынан қуып жіберді. Сондай ақ, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша, Еуропада соңғы 2 аптада маймыл шешегін жұқтырғандардың саны 3 есеге артқан. Мамандардың айтуынша, науқастардың 90% Еуропа елдерінде тіркелген. Көбінесе 21 мен 40 жас аралығындағы адамдар инфекция жұқтыруда. Олардың 99% ер адамдар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары эпидемиологиялық бақылауды күшейту керек деп дабыл қағады. Қасиетті Мекке қаласында мұсылмандардың 5 парызының бірі қажылық басталды. Соңғы 2 жылда коронавирус індетіне байланысты қажылыққа бару шектелген еді. Өткен жылдары шетелден бірнеше мың адам ғана барған болатын. Биыл мұсылмандық парызын шамамен 1 миллион адам орындамақ. Осыған байланысты Сауд Арабиясында қауіпсіздік шаралары барынша күшейтілген. Айта кету керек, індетке дейін Мекке мен Мәдинада 2 миллион 600 мың азамат қажылық міндетін өтеген. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Шалқар Нұрмұхамбет, Жетісу арнасы. Домбыра күні жыралыбы Жамбыл ауданында да өтті. Жылдағы дәстүрлі шара биыл Қарақыстақ ауылында өтті. Мерекелік жиынға домбырашылар мен күйшілер ұлттық өнер ұжымдар келіп, ауылдағы ағайынға рухани азық сыйлады. Дала даусы домбыра, көне аспапқа арналған мерекелік шараның шымылдығын жас домбырашылар балбырауын күйімен ашты. Жиналғандарда атаулы күнмен Жамбыл ауданының әкімі құттықтады.
Айтуынша, домбыра ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан қазақы құндылық ұлттығымыздың белгісі. Сондықтан домбыра күні ауданның барлық 24 ауылдық округінде аталып өтеді. Домбыра қазақтық екені ешкімнің таласы жоқ шығар. Себебі домбыра арқылы біздің ата-бабаларымыз жылататын, күлдіретін, ойнататын, билететін, секіртетін. Сондықтан да оны дәріптеу, мына өскелең ұрпаққа жеткізу, домбыраның қадір-қасиетін жеткізу, өзіміздің қазақи салт-дәстүрімізді жеткізу біздің міндетіміз, абыройлы міндетіміз деп есептеп, бүгін міне ауданымыздың Қарақыстақ елді мекенінде тарихы тереңде жатқан Қарақыстақ жерінде ауданымыздың жастарын, осы ауылдың жастарын қатыстырып отырып, үлкен шара өткізіп жатырмыз. Жамбыл ауданы батырлар мен ақындар елі. Аймақ тумалары бағзыдан ақындығы, әншілігі, өнерлі композиторларымен танымал. Оған қоса атақты Сүйінбай мен Жамбылдың жері қазіргі кезде ұлы тұлғалардың жолын жас таланттар жалғастырып келеді. Мереке қарсаңында оларды аудан әкімі құттықтап, алғыс хаттарын табыстады. Бұл енді біз үшін үлкен мейрам болды. Осындай біздің ұлттық құндылығымызды дамыту, біздің қазақтың өнеріне бүкіл әлем танысады десек болады, ол артық айтпайды. Мәдени шара жас өнерпаздардың концерттік бағдарламасымен жалғасты. Сонымен қатар Байтерек балабақшасының тәрбиеленушілері келген қонақтарды өздерінің керемет билерімен тамсандырды. Одан бөлек жиналғандар ұлттық аспаптар көрмесін тамашалады. Алмат Хамид, Адайл Ақжаркенова, Еркін Тұрмсейітов, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Алматы облысының 90 жылдығына орай Қарасай ауданында түрлі мәдени салтанатты шаралар өтіп жатыр. Бірі қаскелеңде ұйымдастырылды. Әдеби сазды кеш ақын, журналист, жазушы Қуат Қайрамбаевтың шығармашылығына арналды. Әдемі әуезді әдеби сазды кеш. Қуат ақынның шығармашылығына арналған жиында өңірдің ақын жазушылары театрландырылған көрініс қойды. Онда ақынның өлеңдері оқылып, жазушы жазбалары суреттелді. Жалпы Қуат Қайрамбаевтың ондаған өлең жинағы мен түрлі тақырыптағы әңгімелері топтастырылған кітаптары жарық көрген. Оның осы еңбектері баспа ісі мен қоғамдық журналистиканың дамуына өлшеусіз үлес қосты дейді қаламдастары. Тамаша шығармашылық кеші болып жатыр. Енді Қуат Қайрамбаевтың былтыр 60 жылдық мерейтойы аясында Талдықорған қаласында үлкен кеші өтті. Одан кейін өзінің туып өскен Ақсу ауданында, Егінсу ауылында 60 жылдығына арнап оқыған мектебінде арнайы бір сыныпты атына берді. Және соның игі жалғасы Ақсу ауданы бойынша әзірше Қуат Қайрамбаев оқулары өтіп жатыр. Соның барлығында атсалысып келеміз. Биылдың өзінде Қуат Қайрамбаев 4 шығармасын жарыққа шығарып үлгерген. Аса қызығушылық туғызғаны Азал ғұмыр мен көңілдің қоңырауы жинақтары. Қалам иесінің сөзінше, ол осы жазбалары арқылы оқырман жүрегіне жол тауып, заманауи проза жанрының дамуына үлес қоспақ. Биыл екі кітапты жоспарлап отырмын. Шамам келсе сол биыл екі кітап шығарсам деп ойлаймын. Ал алдағы уақытта әрине жоспарлар көп, ойлар көп. Оның кейін білесіздер ғой, өлең деген өзі жазыла береді ғой. Сонан кейін мына қаламгерлер, журналист, жазушы ақындар үшін мына зейнеткерлік жас деген шектеу болмайды. Мен ойлаймын, ақыл есім бар кезде, жаңағы зерде бар кезде, қалам қолымда бар кезде халқыма өзімнің мүмкіндігінше өзімде бар нәрсені қалдырып кетсем деген арманым бар. Алмат Хамид, Адель Ақжеркенова, Еркін Тұрмсейітов, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Балалықтан даналыққа осындай атаумен Қонаев қаласының орталық саябағында мәдени шара өтті. Ол балалар жылы аясында өтіп отыр. Аясында түрлі конкурстар мен зияткерлік ойындар өтті. Тілші толықтырсын. Бала өмірдің гүлі. Қонаевта бұрын соңды балаларға арналған мұндай шара болмаған. Аталмыш мереке жиналғандарға жақсы көңіл күй сыйлаған анық. Бүлдіршіндер түгіл, үлкендердің өзі дән риза. Өйткені шара барысында балалар әдебиетінің көрмесі ұйымдастырылды. Онда отандық және әлемдік авторлардың кітаптары қойылған. Сонымен қатар түрлі зияткерлік ойындар мен асфальтта сурет салу конкурсы өтті.
Сондай ақ шарада қазақтың белгілі мәдениет қайраткерлері мен ақын жазушыларына тиесілі ұлттық аспаптары мен жеке заттары қойылыпты. Оған қоса шілденің бірінші жексенбісі домбыра күніне орай Сүйінбай Аронұлы музейінің қызметкерлері де түрлі экспонаттарды баршаның назарына ұсынды. Домбыра қазақ халқының ұлттық аспабы. Ұрпақтан ұрпаққа аманат болып қалған осындай рухани жаңғыру деп жатырмыз ғой, рухани жаңғырып ұлттық өнегемізді келешек ұрпаққа осы балалар жылына үйлестіріп, ұрпақтарымыз біліп жүрсін деп осы Алматы облысындағы қоғам қайраткерлері, ақын жазушылардың өздері ұстаған, тұтынған, саусақтарының табы қалған киелі қара домбыраларыңызды назарларыңызға ұсынып отырмыз. Шара облыстық балалар шығармашылық орталықтары мен түрлі үйірмелердің мерекелік концертімен жалғасты. Әуезді ән шырқалып, ұлттық және заманауи билер орындалды. Артынша көрермендерге балмұздақ үлестіріліп, қатысушыларға бағалы сыйлықтар табысталды. Балалықтан даналыққа атты мәдени шара ұйымдастырып отырмыз. Мақсаты мына балаларды қолөнер шеберлігіне баулу, бүгінгі ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу, балалардың бойына мына ұлттық домбыра күні қарсаңында ұлттық өнерімізді насихаттау, балалардың жүрегіне, еліне, жеріне деген патриоттық сезімді ұялату мақсатында кітапқа деген қызығушылығын арттыру үшін көптеген викториналар, кітаптың жаңа таныстырылымдары көрсетіліп, және де балаларға 200-ге жуық жаңадан шыққан кітаптар таратылды. Айта кету керек, балалар жылын жүзеге асыру аймақ басшысының ерекше бақылауында. Бүгінгі күннің өзінде бір шама шара өткен, алдағы уақытта мұнан да жақсы жобалар бар дейді ұйымдастырушылар. Алматы Хамид, Жандос Назарбаев, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Қонаев қаласында алғаш рет Ocean мен халықаралық ашық суда жүзу турнирі басталды. Аталмыш жарыс әлемнің түкпір-түкпірінен түрлі дәрежедегі жүзгіштерді қызықтырады. Қапшағай су қоймасында жиналғандар қарасы көп, тек қатысушылардың өзі 1200 адам. Ocean мен жарысы алғаш рет 2015 жылы басталған. Алғашында Италия, Малайзия, Мексика, Түркия, Ресей мен тағы бірнеше мемлекетте өткен. Енді міне Қонаев қаласында жалауын желбіретті. Алматы облысының орталығы ауқымды шараның ұйымдастырушы ретінде танымал болып отыр. Ocean мен бұл ашық суда алыс қашықтыққа жүзу, сол үшін де Қапшағай су қоймасы таңдалған. Өйткені мұнда жарыс өткізу қолайлы әрі қауіпсіз. Безопасность обслуживается при поддержке. Қатысушылардың қауіпсіздігі үшін мұнда құтқарушылар мен бірнеше сүңгуірлер бар. Онымен қоса 5 моторлық қайық жұмылдырылған. Бұл жерде біз тек балаларға ғана емес, үлкендерге де қарап жүрміз. Ocean мен жарысы өмірін суда жүзу спортына арнаған адамдарды бір арнаға тоғыстырған шара. Сондықтан да олар бұл жерге жиналғандар ішінде спорт шеберлері де жиі кездеседі. Слушайте, ну первый раз у нас происходят такие соревнования. Бұл өте керемет іс-шара. Ұйымдастырушыларға көп-көп рахмет. Мен көп жылдан бері суда жүзу спортымен айналысып келемін. Оның ішінде ашық суда жүзу де бар. Кәсіби шеберлермен қатар халықаралық жарысқа ең алғаш рет қатысып жатқандар да бар. Олар өздерінің күш қарымын, дайындығын, шыдамдылығын тексеруге келген. Открытый заплыв первый раз. Бұл менің алғашқы қатысуым. Маған қатты ұнап жатыр. Жақсы көңілгімен қайталанбас эмоция алдым. Жарыстың алғашқы күні ерлер мен әйелдер арасында 1,5 шақырымға және балалар арасында 800 метрге жүзу өтті. Жалпы жарысқа 1200-ге жуық адам қатысады. Халықаралық турнир қорытындысы ертең шығарылады. Оғанға дейін ересектер арасында 5 және 10 шақырымдық жүзу жарысы бар. Алмат Хамид, Лилиана Шоврина, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Бүгінгі келтірген ақпараттар легі осы. Жанды жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.